Талдықорғанда су жаңа мектепке қатысты қып-қызыл дау туындады. Осы білім ошағының ашылуын тағатсыздана күткен ата-аналардың үміті су сепкендей басылған. 1200 оқушыға арналған мектепте алғашында қос бірдей ықшамауданның балалары оқиды деп жоспарланыпты. Бірақ жеме-жемге келгенде ол жерден жақын маңда тұратындарға орын жетпей қалған. Ашынған ата-аналардың айтуынша жаңа мектепке оқушылар астыртын іріктеп алынған көрінеді. Баламыз үйдің үргесіндегі мектептен білім алады деп бөркін аспанға атқан ата-аналардың арманы орындалмады. Өйткені жақындағана 1200 оқушыға арналған мектептің күзетшілері мұнда оларды табалдырықтан арықтатып бастырмай отыр. Оларда шулаған жұрт бұған жергілікті шенеуліктерді кінәлайды. Өйткені мектепке оқушылар тамыр таныс арқылы іріктеп алған дейді. Сондықтан қос бірдей ықшамаудан тұрғындары күзде қай мектепке барарын білмей дал болып жүр. Осы мектеп салынған алдында проекті бойынша осы 6-7 шағын ауданына арналып салынады деген мектеп болды. Біз жаз бойы звандап, Гараноға бәріне звандағанда бұл мектеп әлі ашылама ашылмайма белгісіз деп бізге ешкім ешқандай жөнді жауап айтқан жоқ. Оның үстіне бізде мысалы басқа районда тұрған кезде басқа мұғалімдер келіп каждый квартираны тоқылдатып мектепке баратын балаңыз бар ма деп сұрайтын. Ал екі ықшамаудандағы оқушылардың барлығы осыған дейін номер 24-ші мектеп лицейді оқып келген. Қазір бұл білім ошағында да бала саны артқан. Сондықтан сыймаған оқушыларды жаңа мектепке ауыстыру көзделіпті. Шенеуніктердің айтуынша онда алғыр әрі оқу үлгерімі жақсы оқушылар іріктеп алынған. Ал басқа балалар ескі мектепте қала бермек. Жаңадан салынып жатқан мектептің құрылысы басталған уақыттан бастап мына қала құрылыс кеңесі және қоғамдық кеңес тарапынан келісімнен өтіп, бұл мектеп о бастан арнайы дарынды балалардан алған мектеп болатын, келісілген болатын. Мұндай жауапқа ата-аналардың көңілі толмады. Өйткені балаларды сабақ үлгеріміне қарай бөлуге болмайды дейді жиналғандар. Оның үстіне әр оқушы тұрғылықты мекенжайына байланысты жақын жердегі мектепте оқуға қақылы. Осы жайттарды алға тартқан ата-аналар қазір білім министрлігі мен бас прокурордың атына арыз дайындап жатыр. Ұлан Нұрахмет, Андрей Шетинин, КТК, Талдықорған.